Бишкекте улы акын Абай Кунанбайұлының еңселі ескерткіші бой көтерді. Бұл шет мемлекеттерде қойылған ең үлкен тас мүсіндерінің бірі. Ашылу рәсіміне қатысқан мемлекет басшысы бұл күнді қазақ пен қырғыздың рухани өміріндегі ерекше күн ретінде бағалап, бауырластық пен достықтың ешқашан мызғымайтынына сенім білдірді. Ағайын елдердің тамырластығын кезінде Абайда айтқан. Улы акын қазақтың тарихына тоқталған кезде Kırgız bağırlardı erikşi atap ütken. Ol, eş kazak, Kırgız ben kazak'tan bir tokumda sekenine talaspaydı degen. Rasında iki ulttoğun tegi men tili bir, jüregi men tilegi bir. Ayır kalpakta ağayınğa, bizden ıqlasımız kaşanda erikşi. Köp uzamay, elimizde Manas eskerkişi boy kötüredi. Jaylasa jayl osu, kıştasa kışta osu bir bolğun iki eldin. Kırgızstan menen Kazakstan'dan ortosundagı bir tuğandık, dostluk baylanıştar acırağı sekenin tarih dalildep turat, demek başkaça boluşu da mümkün emez. Sebebi bunun artında düynödö jok, eki elge gana tiyeşelüü bolgon düynö taanım, bay madaniyat, eç kim bölü algıs ruhani alaka katış, jana çırmalışkan adam tağdırları menen tarihi bir elder turat. Сондай Кыргыз елінің астанасынан Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің филиалы ашылды. Оқу орны жаңа оқу жылына студенттер қабылдауға дайын. Әзірге 5 мамандық бойынша оқытады. Өзге де қазақстандық университеттер бауырлас елде өз филиалын ашуға ниет танытып отыр. Атазанға енгізілетін өзгерістер мен толықтырулар қоғамда ешқандай қайшылық туғызбайды. Ол азаматтық қоғамның сұранысына сай негізделген үлкен реформа. Ал референдумға баратын адам не үшін дауыс беретінін оған дейін жақсы түсіну керек. Осы орайда құқықтық сала мамандары мен білікті заңгерлер қарапайым халыққа өзгеріс енетін әр бап пен тармақты жіті түсіндіру керек. Сондықтан Өскемендегі заңгерлер референдумға қатысты өз пікірлерін білдіріп, өзгеріс енетін бап бойынша түсініктемелер беріп жатыр. Атазаңның өзгерісінде конституциялық сот құрылатын болады. Бұл сот негізі адам құқықтарын қорғауға үлкен себебін тигізеді деп ойлаймын. Азаматтарды құқығын қорғайтын өкіл осы атазаңымызда көрсетіледі. Мемлекеттік іске араласу мүмкіндігін арттыру. Сондықтан міне атазаңымызға енгізген өзгерістер халықтың талқысына салынып, көпшіліктің шешімін сүйеніп қабылдауды көздеп отыр. Ел тарихындағы елеулі оқиға референдум өтетін күнде жақындап келеді. Мемлекеттің қоғамдық саяси өміріне халықтың белсенді араласуына мүмкіндік беретін конституциялық реформаларға қатысты қазақстандықтардың пікірі қандай? Тыңдап көрелік. Сол 33 бапты өзгертсек конституциядан, яғни аса заңнан, оның ізінен қаншама заңдар жасалады. Демек, еліміздің өміріне үлкен жаңалықтар келеді деген сөз. Сондықтан бұл өзгеріске қатысу, бару әрбір Қазақстан азаматының кәдімгі азаматтық міндеті деп есептеймін. Қазіргі уақытта күтетініміз, мысалы үшін барлығы біліммен болатынына көзіміз жетті. Яғни енді барлық адам ұмтылыспен өзінің үлкен лауазым егер болатынын түсінді. Сондықтан да мен алдағы уақытта болатын референдумға барып, өз таңдауымды міндетті түрде жасайтын боламын. Өз басым барамын. Себебі бұл саяси Қазақстанның дамуына, демократияландыруына бізді біршама бір қадам жақындата түседі деген сенімдемін. Себебі маған қатты ұнаған бірқатар өзгерістер бар. Соның ішінде маған 15-ші бап ұнады. 15-ші бапта бізде Қазақстан Республикасында өлім жазасын алып тасталынатындығы берілген. Және де конституциялық кеңестің орнына конституциялық соттың құрылатынын мен қолдаймын. Себебі, өйткені конституциялық сотқа әр Қазақстан Республикасының азаматы шағымдануына мүмкіндік беріледі. Яғни бұл не деген сөз? Яғни Қазақстан Республикасының әрбір азаматы болашақта өз конституция құқықтары бұзылып жататын болса, соны бірден шағымданып, яғни бұл билік пен мемлекеттің халықтың арасындағы алшақтықты қысқартады деп ойлаймын.
Өзге де тақырыптармен жалғастырсақ, Солтүстік Қазақстан облысында көп қабатты үйде жарылғыш зат бар деп жалған хабар таратқан ауыл тұрғыны 2,5 жылға сотталды. Ол мас күйінде төтенше жағдай қызметіне хабарласқан. Полицейлер күдіктіні бірден анықтады. Аққайың ауданы Қиялы ауылының тұрғыны бұған дейін дәл осындай қылмыс үшін жазасын өтеген. Еске сала кетейін, қылмыстық кодекс бойынша терроризм акция туралы жалған хабар бергендерді 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қаралған. Тұрғындарды балағаттаған ауыл әкіміне қатаң сөгіс берілді. Сен халықтың проблемасын шешіп жоқ, подожди, проблема міне. Павлодар облысының Баянауыл ауданы Ақсан ауылдық округінің әкімі мал бағым үшін төленетін ақыға қатысты Қаражар ауылы тұрғынымен жанжалдасып дауыс көтере сөйлеген. Бейне жазба әлеуметтік желіде тарап кетіп, көптің талқысына түсті. Осы оқиғадан кейін лауазым иесінің әрекеті әдеп жөніндегі кеңесте қаралып, ауыл әкіміне сөгіс беру туралы шешім шықты. Жаханнан бірер ақпар, Украина бас штабыдан бастың солтүстігінде бірнеше елді мекеннен айырылғанын жанама түрде растады. Мұны BBC хабарлап отыр, ал Луганск облысының губернаторы Сергей Гайдай Ресей әскерінің Северодонец қаласының шиетіне жеткен мәлімдеді. Қорғаныс министрінің орынбасары Анна Малярдың сөзінше, Донбастағы шайқас мейлінше күшейген. Жағдай қиындаған шақта елдің сыртқы істер министрлігі батысты Украинаны тезірек қаруландыруға шақырды. Дегенмен Пентагонның кезекті баяндамасына қарағанда Ресей армиясы 3 айда азғантай ғана табысқа жеткен. Тағы бір мәлімет, Ресейдің артиллериялық соққысынан Харьковте 9 адам қаза тапты. Құрбандардың біреуі 5 айлық нәресте. Алайда Мәскеу бұған дейін мәлімдегендей, Ресей қарулы күштері көрші елде азаматтық нысандар мен бейбіт халықты нысанаға алып жатқан жоқ. Құрама Штаттар Грекия жағалауында ресейлік кемеге тиелген Иран мұнайын тәркілеп, оны басқа танкілермен ақшқа жөнелтті. Мұны Американың әділет департаменті растап отыр. Осы оқиғадан кейін ИРНА агенттігі Тегерандағы грек елшісі Иран сыртқы істер министрлігіне шақырылғанын хабарлады. Алайда Грекия үкіметі бұл мәліметті растамай отыр. Айта кетсек, Ислам Республикасы ядролық бағдарламасы үшін халықаралық санкцияға алынған белгілі. Осыған байланысты Иранның шетелге мұнай сатуына да шектеу қойылды. Елге оралайық. Қан бағасын негізсіз қымбаттатқан компанияларға шара қолданылды. Олар бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің ескертулеріне құлақ аспаған. Жыл басында агенттік мамандары Қызылорда облысында Әнуар жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен Төлеби компаниясының қан бағасын 5,3%-ға қымбаттатқан анықтаған. Алайда одан кейін де жағдай өзгермеген. Серіктестік Ақтөбеде тіркелгендіктен материалдар агенттіктің осы облыстағы өкілдігіне жолданды. Қазір тергеу жүріп жатыр. Мемлекеттік сатып алу жүйесінде тауарлардың электронды тізбесі қолданылады. Яғни техникалық сипаттама соған қарап жасалады. Электрондық каталогтан алынуы тиіс тауарлар Қаржы министрлігі бекітетін тізімде көрсетіледі. Жоба авторларының айтуынша, бұл тәсіл мемлекеттік сатып алуды ашық және әділ өткізуге, бәсекелестікті дамытуға мүмкіндік береді. Ал тауарлардың бірыңғай атауы, коды және сипаттама сәйкестігі арқылы бағаларға талдау жасауға болады. Ал біздің әзірге айтарымыз осы. Қымбат көрермен, бізді Телеграмнан да оқи жүріңіздер. Келесі жаңалық 13:00-де ұлттық арнада жүздескенше.